Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын, мен заңгер Әмірхан Мұхамбет Андреұлымын. Бүгін 5 қараша 2026 жыл, түстен кейін сағат 16:43 болып жатыр. Мен осы бүгінгі әлеуметтік желіге видеоны неке бұзылғаннан кейінгі баланың тәрбиені өзінің баласын өзінің тәрбиесіне алғысы келетін ата-ананың қандай іс-әрекет жасау керек екендігін туралы түсіндіріп айтып бергім келеді. Себебі осының алдында дәл осындай тақырыппен видеоны әлеуметтік желіге жүктеген уақытында маған көптеген сұрақтар жекеме болған. Сол сұрақтарға осы видеомен бір жауап бергім келеді. Так, енді қараңыздар, тыңдаңыздар. Некесі бұзылған ата-ана, некесі бұзылған ерлі-зайыптылар, бұрынғы ерлі-зайыптылар ортада балдары ұлы қызы болған жағдайда қандай іс-әрекет жасау керек? Ол көп жағдайларда біздің Қазақстанда некені бұзған уақыттарда ерлі-зайыптылардың анасының тәрбиесіне балдарын қалдырып жатады. Ол бір бала бола ма, екі бала бола ма, 5 қанша баланың санына қарамайды. Енді содан кейін жаңаға кейбір жағдайларда, көптеген жағдайларда айтуға болады, балдардың жаңағы аналары жас болғаннан кейін қайтадан жанұя құрғысы келеді, екінші тұрмысқа шыққысы келеді. Сәйкесінше ондай тұрмыс болған жағдайда бірінші некеден болған баланың тәрбиесі болмай дұрыс қалғаннан кейін баланың әкесі оған уайымдап, соған баласын өзінің қолына алуға әрекет еткісі келеді. Сол уақыттарда баланың әкесі не істеу керек? Бірінші, өздерінің тұрып жатқан мекен-жайы бойынша өздерінің жаңағы қай мекенде, ол аудан бола ма, ол қала орталығы, облыс орталығы қалада бола ма, сол жерге барып білім бөліміне арыз жазады. Тұрмыстық жағдайын тексеру актісі деп аталады. Білім бөлімінің мамандары келіп жаңа баланың әкесінің мекен-жайын тексереді. Қаладағы пәтер ма, ауылдағы үй ма, қалай бар солай тексеріп жазады. Сондай актіні алғаннан кейін тиісті жаңа айтқандай құжаттардың барлығы жиналу керек. Баланың әкесі жинақтап, әрине бұл мәселеде жаңағыдай маманға, яғни заңгерге, адвокатқа, бұл мәселені білетін заңгер маманға барып, талап арызды жаздырып, сол кісімен келісе отырып, қызмет ақысын беріп, сотқа өкілдік еткен абзал болады. Ал егер де жоқ, мен қалай деп өзім жазамын дейтін болса, жаңағы тұрмыстық актісін білім бөлімінен алғаннан кейін өзінің бұрын сотталмаған, ОПН-де, ОИН-де, туп диспансерде есепте тұрмаған бұрын жаңағыдай полициядан барып өзіне мінездеме, жұмыс орнына мінездеме, жалақысы туралы анықтамаларды ала отырып, сотқа талап арыз беру керек. Екінші бөлімде жалғастырамыз.